Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Мен Калниязова Майра Сәленқызы, Ақтөбе колледж сервисінің 307-ші топтың өндірістік оқыту шеберімін. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы пішілген шалбардың бірінші өлшемге дайындау. Бұл тақырып ең алдымен мына жерде менің шалбарымда бүкпе емес, мына жерде кішкентай қат бар. Енді осы екі қат барды мен екінші жаққа мына түйрегішті пайдаланып екінші жаққа аударуым керек. Не үшін біз түйрейміз? Өткені біздің екі жағымыз бірдей болу керек. Мына бірінші қат бар. Мына екінші қат бар. Мына екінші жаққа аударып бағана осындай сызықтарды бормен сызып аламыз. Маған мына шалбарда көптен жұмыс істеп келе жатқан шеберлер мына 1 сантиметр тігісті аудармайды. Мен енді білем, сондықтан мына сызғышпен бүйтіп өтіп шығамын. Тігісте 2 сантиметр болса, онда 2 сантиметр қалдыруымыз керек. Өтіп шықтым. Бұл жан тігісі, мына жерде адым тігісі. Бөлік дайын. Енді артқы бөлікті. Мына екі бөлік жылжып кетпеу үшін түйрегіштерді пайдаланамыз. Мына. Бүйтіп. Енді артқы бөлікте бізде бүкпе бар. Сол бүкпені біз екінші бетке аударымыз керек. Онда мен маған қазір ыңғайлы түйрегішпен екінші жаққа аудару. Негізі оңай жол бортақтамен жұмыс істеу. Енді бізде бортақта жоқ, сондықтан біз түйрегішпен жұмыс істеп жатырмыз. Сызғышпен бормен жұмыс істейміз. Сызықтарды екінші жаққа аудардық. Алып тастаймыз. Осындай түйрегішке арналған жастыққа қадаймыз. Себебі біздің түйрегіштеріміз шашылмау керек. Енді біз мынау артқы бөліктің сол беті, біз оны бүйтіп ашамыз. Және де мына алдыңғы бой 10 бетпен 10 бетті теңестіреміз. Мына екі балақ. Біреу сол балақ, біреу оң балақ. Енді біз жан тігіспен теңестіріп, алдыңғы бой мен арт бөлікті біз көктейміз. Осылай белге келгенде біз былай 2-3 рет бекітпе береміз. Өткенде клиенттің үстінде сөгілмеу керек. Енді біз адым тігіске келдік. Адым тігісті де солай түйрегішпен қадап аламыз. Қиықтарды теңестіріп, бірдей бекітпе береміз. Бірнеше рет сөгілмеу үшін. Сосын былай қатпарларды түйрегішпен түйіп көктеп аламыз. Мына бүкпені біз көктеп шығамыз
керек. Енді бізге көмектескен түйреждерді біз алып тастаймыз. Тігістеріміз тартылмау керек. Мұны жату керек. Енді біз бұл балақты аударамыз. Мұны біз аударып, дайын болды. Енді біз тап солай екінші жағын көктеуіміз керек. Екінші жағын тап солай көктеп, біз онда аударамыз. Екі жағы бірдей болу керек. Енді біз мына адым тігісті адым тігіспенен теңестіреміз. Мынау бізде артқы бөлік, тігіс артқы бөлікке қарайды. Үстіп түйреушпен түйреп қоямыз. Ортасынан басынан бірдей келу керек. Үстіп мұны біздің замок тұратын жер сол жерге дейін біз көктейміз. Шалбардың орта сызығын түйреп болған соң біз 1 сантиметр қалдырып бел жағынан бекітпе беріп көктеп шығамыз. Түйреушті алып тастаймыз. Көктеп болған соң ең соңғы жұмысымыз қалады. Осындай жиек біз белдің үстіне көктеп шығуымыз керек. Себебі ол шалбарды белде дұрыс ұстап тұрады. Көктегенде бұйым үстінде болу керек. Жиек астында болу керек. Осылай үстіне көктеп шығамыз. Тапсырыс беруші белмен бірдей жасаймыз. Жан тігіс дұрыс жату үшін осылай көктеп шығып артқы бөліктегі бүкпелер мына орта сызыққа қарау керек. Осымен біздің шалбарымыз бірінші өлшемге дайын.